Қазақстан Doing Business рейтингінде 140 мемлекеттің арасында 28-ші орында тұр. 2025 жылға қарай алғашқа 20 елдің қатарына кіруді көздеп отыр. Бұл мақсатқа жету үшін жалпы ішкі өнім тұрақты өсімі қажет, деді ұлттық экономика министрі Руслан Дәленов. Бұл мәселе бүгінгі үкімет отырысында кеңінен талқыланды. Толығырақ Ербол Мәндібек. Бүкіл әлемдік банк Doing Business рейтингісін 2002 жылдан бастап жариялайды. Қазақстан оған 2009 жылдан бері қатысуда. Экономиканың тынысын тыңдап отырған сарапшылар негізінен осы 10 өлшем шартты назарға алады. Атап айтқанда, кәсіпкерлікте тіркеу, құрылысқа рұқсат алу, меншік құқығын тіркеу, несие алу, инвесторлардың құқығын қорғау, салық заңнамасын оңтайландыру, халықаралық сауда келісімшартты орындау, электр энергиясымен қамту. Ұлттық экономика министрі Руслан Дәленовтің айтуынша, Қазақстан Doing Business рейтингісіндегі көрсеткішін жыл сайын жақсартып келеді. Яғни, біздің елде бизнес ашу тиімді және жүйелі түрде дамытудың барлық механизмдері қарастырылған. 2050 жылға қарай әлемнің топ 30 экономикасына кіру үшін жалпы ішкі өнімнің тұрақты өсімі қажет. Экономикалық өсудің тұрақты қарқыны ел экономикасына инвестициялармен сүйемелденеді. Бұл жерде инвесторлардың рөлі ерекше. Инвесторлар үшін ең алдымен елдің инвестициялық ахуалы маңызды. Экономикаға қаржы құятын инвесторларға қолайлы жағдай жасап, инвестициялар ағымын арттыру бағытындағы жұмыстар қарқындай береді. Осы ретте үкімет басшысы кәсіпкерлік салаға серпін беретін бірнеше топтама әзірлеуді тапсырды. Атап айтқанда, бизнесті жүргізу шарттарын жақсартуды, кәсіпорындарды ашу және меншікті тіркеу, құрылысқа рұқсат алу және электрмен жабдықтау желілерін қосудың тәртібін жеңілдетуді ескертті. Өнерлер, әкімдер реформаларды іске асыру және бизнес жүргізуге, инвестициялық тартуға қолайлы жағдайлар жасау, инфрақұрылымды дамыту бойынша жұмысты күшейту қажет. Барлық негізгі бағыттар бойынша өнерлердің рейтингі жүргізілетін болады. Ұлттық экономика министрлігі келтірген мәліметке сәйкес, бизнеске қолайлы жағдай жасау рейтингісі бойынша Қарағанды және Жамбыл облыстары ең төмен көрсеткіште тұр. Бүгінгі үкіметтің отырысына аталған аймақтың басшылары қатысты және жақын арада кәсіпкерліктің көкжиегін кеңейту бойынша нақты қадамдар жасайтынын мәлімдеді. Экономиканы әртараптандыру арқылы шикізатқа деген тәуелділіктен арылу үкіметтің күн тәртібінен түскен емес. Осы ретте барлық аймақ басшыларына бизнеске барынша басымдық беріп, халықтың табысын арттыру мәселесі бойынша тағы бір мәрте нақты тапсырмалар берілді. Ербол Мәндібек, Замир Убайдаев, Ұлттық арна.